Жақып Еркін Бақытұлы. Осы Қарақия ауданынан қарасты Сенек ауылында дүниеге келдім 1975 жылы. Содан сол жақта мектепті бітіріп, 2001 жылдан бері осы жер асты жөндеу цехына жұмысқа кірдім. Содан бері 25 жылдай уақыт өтті. Сол жерде абыроймен еңбек етіп жатырмыз бұйырса. Біздің жұмыс осы жер асты жөндеу цехында тереңдік сорап ауыстыру негізгі жұмысымыз. Бұл сорабын ауыстырып, уақытында құбырын шыбығын ауыстырып, қайта іске қосу біздің жұмысымыз. Жалпы біздің тереңдік 1400 метрге дейін барады. Бізде сорапты 1000 метрге жібереміз, астына көбіне. 1000 метр, 800-900 метрге жібереміз. Біздің енді мақсатымыз сол өндірісті тоқтатпау, мұнайды өндіру, халық игілігіне жарату. Әр жұмыстың өзінің қиындығы бар. Сол жұмыс қиындыққа қарамай өзіміздің мақсатымызға жетуге, тереңдік сорапты жіберіп, көтеріп, нормативке жетуге жұмыстанамыз. Қара алтынымыз мол болсын, еліміз аман, жұртымыз тыныш болсын.